Қайырлы таң, табиғат, қайырлы таң, тыныштық, қайырлы таң, қазақ елі. Арнамызға енді қосылып жатқан көрерменге дәл осылай сәлемдесіп алайық. Енді біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қадірлі қонағымыз бар. Дәстүр бойынша әріптесім таныстырып өтсін. Я қымбатты көрермен, таныс болыңыздар. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің жаратылыстану ғылымдары және педагогикасы жоғарғы мектебінің деканы Нұрлыбай Мадияров мырза бізде қонақта. Ассалаумағалейкум. Саламатсыздар. Қош келдіңіз аға. Бүгін қасиетті Рамазан айының соңғы күніне міне қадам бастық. Жалпы 30 күн ораза өзіңіз үшін қалай өтті? Ай, бұл айлардың султаны Рамазан айын асыға күтеміз. Құдайға шүкір. 30 күнде қалай өткенде міне байқамайда қалдық. Иә. Жақсы, Аллаға шүкір дейміз. Қабыл болсын ең басы. Енді жаратылыстану ғылымдары және педагогикасы жоғары мектебінде қазіргі уақытта қандай қызмет салалары бойынша мамандарды дайындайды? Сонымен қатар дәл осы мамандықта магистратура мен докторантура бар ма? Сонымен қатар бітірген түлектерге еңбек нарығында сұраныс қандай? Осы бір сауалдардың жауабын сізден алғымыз келіп отыр. Рахмет. Жалпы мынау Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің құрамындағы күндізгі бөлімде мамандар даярлайтын 12 факультет және жоғары мектептер бар болса, соның ішінде мына жаратылыстану ғылымдары және педагогикасы жоғары мектебінің өзіндік орны бар осындай жоғары мектеп болып табылады. Бұл біздің жоғары мектепте жалпы 6 кафедра мамандар даярлайды. Негізінен соның 6 кафедрада 21 білім беру бағдарламасы бойынша бакалаврлар даярланады. 15 білім беру бағдарламасы бойынша магистратура мамандары даярланады және де 4 білім беру бағдарламасы бойынша PhD докторлар даярланады. Жалпы қазіргі таңда біздің жоғары мектепте 1622 бакалавр студенттері білім алуда және де 328 магистранттар білім алады және де 28 докторанттар білім алуда. Жалпы енді олардың негізгі бағыттарына қысқаша былай сипаттама беріп кететін болсам, бұл жерде енді математика кафедрасында бізде ғылыми жаратылыстану ғылымдары бағытындағы математика және статистика мамандары, ал және де педагогикалық бағытта математика мұғалімдері даярланады. Сол сияқты физика кафедрасында да жаратылыстану ғылыми бағытындағы физика, яғни ғылыми мамандар даярланады және де физика және физика информатика пәнінің мұғалімдері даярланады. Информатика кафедрасының базасында ғылыми бағыттағы дейміз енді компьютер мамандары яғни даярланады. Оның ішінде жа ғылыми бағытта информатика және компьютерлік инженерия мамандар даярланатын болса, ал сонымен қатар педагогикалық бағытта информатика пәнінің мұғалімі, математика информатика пәнінің мұғалімдері даярланады. Ал химия кафедрасында ол жерде химия және химия биология пәнінің мұғалімдері даярланады. Биология кафедрасының базасында биология ғылыми бағыттағы мамандармен қатар биология мұғалімдерін даярланады. Сонымен қатар 6-шы бізде кафедрамыз кәсіптік оқыту кафедрасы. Бұл жерде қазір көркем еңбек және сызу пәнінің мұғалімдері даярлануда. Жалпы осы негізгі мамандықтар осылар. Ну енді кейінгі жылдары мынау жоғарғы оқу орындарына автономиялық еркіндік берілгелі бері біз енді мынау еңбек нарығының сұранысына байланысты, білім беру нарығының сұранысына байланысты жаңа да кейбір мынандай білім беру бағдарламаларын енгізіп жатырмыз. Енді елімізде педагог мәртебесі туралы, яғни заң қабылдануына байланысты талапкерлер тарапынан мұғалімдік мамандыққа деген яғни сұраныстар артты ма? Қандай ерекшеліктер орын алуда сонымен бірге? Орта білім беру саласының сұраныстарын қанағаттандыру мақсатында сіздерде қандай жаңа білім беру бағдарламалары яғни ашылуда? Осыған тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Өте орынды сұрақ. Қазіргі таңда мынау 27-ші желтоқсан 2019 жылы педагог мәртебесі туралы заң қабылданып, мынау мемлекетіміздің тарапынан педагогтардың мәртебесін жағы көтеру бағытында, олардың әлеуметтік жағдайын көтеру бағытында көптеген оңды
жұмыстар жасалып жатыр, оны бәріңізге аян. Сонымен қатар мынау студенттерінде осы 2020 жылдан бастап, өткен оқу жылдан бастап, студенттердің шәкіртақысында, педагогикалық бағытта оқитын студенттердің шәкіртақысында көлемі көтерілді. Ол басқа мамандықтарда 26182 теңге болатын болса шәкіртақы. Педагогикалық бағыттағы білім алатын студенттердің қазіргі таңдағы шәкіртақысы 42000 теңгені құрайды. Тамаша, өте тамаша. Бұның бәрі ол студенттердің өзіндік жаңағы оқу қажетті оқу құралдарын, басқа да жаңағы оқулықтарды жаңағы сатып алуына қамтамасыз етуіне қажеттілігіне бұл жасалып жатқан үлкен қамқорлық деп білеміз. Міне осының есебінен өткен оқу жылында, бірінші жылдың өзінде мынандай өзгерістер орын алды. Педагогикалық мамандыққа түсетін студенттерді қабылдау, басқа мамандықтарда 50 балдан бастап қабылдауға мүмкіндік болатын болса, педагогикалық бағыттағы студенттер 70 балдан жоғарыға жинағандар ғана түсетін. Былтыр өткен оқу жылында осындай қабылдаудың типтік ережесінде осындай өзгеріс енгізілді. Ал биылдан бастап ол меже өту балы 75 балға көтерілгелі отыр. Бұның өзі мынау студенттерді, соның ішіндегі жақсы бітірген студенттерді қабылдауға деген қойылып отқан талаптар. Енді ол жасырын емес, енді осыдан біраз жыл бұрын біз енді осы педагогикалық бағытта жұмыс жасап келе жатырмыз ғой. Кей жылдары енді жақсы бітірген студенттер негізінде осы педагогикалық бағытқа келу керек қой, келешек осы ұрпақты тәрбиелейтін, білім беретін мамандар. Нағыз ағарту саласы ғой енді. Иә, басында өзі базалық білімі де өте жақсы болған осындай контингент жинайтын болсақ, онда мамандардың сапасы да артатын, ол түсінікті жағдай. Міне қазіргі жасалып жатқан оң осындай істердің арқасында қазір бізге мынау енді бұрындағы айтқанда қалдық принципі дейміз ғой. Енді престижді мамандықтар, IT мамандықтарға, құқық қорғау, экономикалық бағытқа өте жақсы бітірген студенттердің көп мектеп түлектері сояқ кетіп, педагогикалық бағытқа енді арасында әрине оған өзі жүрек қалап тұрғандар келетін, одан бөлек енді мынау көп жағдайда сәл мектепті орта бітірген балдар келіп жататын. Енді мынандай межені көтеруі, содан кейін мынау педагог мәртебесінің көтерілуі біздің жаңағы педагогикалық бағыттарға келетін студенттерге деген бірден осындай сұранысты көтеріп отыр. Сондықтан 70 балл болғанның өзінде өте былтырғы оқу жылында, өткен оқу жылдарға қарағанда студенттердің саны біршама артты педагогикалық бағытқа түскендердің. Сонымен қатар өту балдары да жоғарылады. Мысалы, ең төменгі мамандықтардың өзі 87 балмен былтыр түссе, кейбір мамандықтарда 110 балдан жоғары асты мемлекеттік білім беру грантына өту балы. Сондықтан осындай сұраныстар болып жатыр. Сонымен қатар мынау педагогикалық бағыттағы магистратураға сұраныс өте көп. Қазір бізде 328 магистрант білім алып жатыр деп айттым ғой. Соның көпшілігі бізде педагогикалық бағыттағы. Оның ішінде мысалы математика мамандығының өзінде бірінші курста 90-нан аса магистрант білім алып жатыр қазір. Міне осының өзі педагогикалық бағытқа мұғалімдер мамандығына деген сұраныстың бірден мынандай артып отырғандығын көрсетіп отыр. Енді докторантура бойынша оқып білім алған, бітірген түлектерге сол өздеріңіздің мынау жаратылыстану ғылымдары мен педагогика жоғары мектебінде толыққанды жұмысқа орналастырып бере аласыздар ма? Докторантураны бітіргендер ма? Ол әрине. Докторантура бізде 4 мамандық бойынша докторантура бар. Толыққанды 100% деп айтуға бола ма? Докторантураны бітіргендер міндетті түрде жұмыс орналастырылады. Олар 100% жұмыс орналасқан. Соның ішінде бізде 4 мамандықта жаңағы айтып отырмын, докторантура бар болса, оның екеуінде математика және кәсіптік оқыту мамандықтары бойынша біздің жоғары мектепте диссертациялық кеңес бар. Ол жаңағы Қазақстанда өзі математика диссертациялық кеңес 3 жерде ғана бар. Кәсіптік оқыту бойынша диссертациялық кеңес Қазақстан бойынша 2 жерде ғана бар. Сол бізде осы мамандықтар бойынша базалық жоғарғы оқу орындарының бірі болып табыламыз. Бізде ғана емес, басқа жоғарғы оқу орындарында докторанттар, бітірген докторанттар келіп, бізде диссертацияларын қорғап, PhD жаңағы докторы академиялық дәрежесін алып жатқан жағдайлар бар. Жақсы. Түсінікті. Енді мынаны білгіміз келеді аға. Білім алатын, яғни
білім алатын жастарға университет және жоғарғы оқу мектеп тарапынан қосымша білім алу, жеке қабілеттерін дамыту және тағы басқа үшін қандай жағдайлар мен мүмкіндіктер сіздерде қарастырылған? Осыған да бір тоқталып өтсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Әрине, мынау өз мамандығынан бөлек, мынау 4 жыл студенттік шақ деген өте ол мектеп бітіріп келген жастардың білімге құштарлығы, ғылымға, мынау басқа да қоғамдық шараларға өзінің бір құштарлығымен келеді жоғарғы оқу орнына. Әр аудан-ауданнан, басқа облыстардан, шет елдерден келіп жатқан студенттер бәрі бір топқа жиналып, мен осындай бас қосып жатқан кезде бізде тек осы сабақтардан өз мамандығы бойынша сабақтар берумен ғана шектеліп қалмаймыз. Бізде жа қосымша білім алу, қосымша мамандық беру осы мәселелер университетімізде жақсы жолға қойылған деп айтуымызға болады. Ну, біріншіден, мысалы, бізде әскери кафедра бар. Мысалы, мынау енді азаматтық дейміз ғой, гражданский жағы мамандығынан бөлек, мысалы, әскери мамандықты да қосымша алу мүмкіндігі бар. Оған әрине ер балдар бірінші курста құжаттарын өткізеді, жаңағы комиссияларын өтеді, содан кейін екінші курсының басында үлкен конкурс болып, сол конкурстан іріктеліп алынады. Бұл бірінші курста қабылданатын? Бірінші курсқа түскеннен кейін құжаттарын, бірінші семестрден кейін құжаттарын өткізіп дайындайды. Сол жазда тағы бір тесттер өтеді күзде, сентябрьдің басында. Жаңағы соңғы нелері қабылдау ережелері бойынша қабылданып, осындай бірінші кезекте осындай мына әскери қосымша мамандық алу қарастырылған. Екіншіден, мысалы, бізде студенттердің ішінде мына 4 жыл біздің университетте ғана білім алмай, арасында академиялық ұтқырлықты пайдаланып отырып, ішкі академиялық ұтқырлық дейміз және сыртқы академиялық ұтқырлық, яғни сыртқы академиялық ұтқырлық мына шетелдік белді жоғарғы оқу орындарында білім алмасуына мүмкіндігі бар. Бір семестр барып, жаңағы оның ішінде әрине талаптар бар, шет тілдерін жақсы білу керек, оның ішінде негізінен ағылшын тілі талап етіледі. Ағылшын тілін өзінің деңгейінен бірінші кезекте сол жаңағы сынақтан өтеді бізде студенттер, екінші оның жаңағы білім деңгейі де жоғары болу керек. Сол студенттер іріктеліп алынып, әр жыл біздің жоғары мектептің өзінен сыртқы академиялық ұтқырлыққа 20 шақты студент әр жыл емес, әр семестрде осындай білім алып келуіне мүмкіндік бар. Одан бөлек ішкі академиялық ұтқырлық дейміз, енді ол жерде шет тілі талап етілмейді. Қазақстанның белді жоғарғы оқу орындары, Евразиялық ұлттық университет, қазақ әл-фараби атындағы қазақ ұлттық университеті, Абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университеті, қыздар педагогикалық университеті және де басқа да облыс аймақтарындағы университеттермен бізде осындай әріптестік байланыс орнатылған. Бір семестр сол жер басқа жоғарғы оқу орындарында академиялық ұтқырлық негізінде білім алмасатын осындай мүмкіндіктері бар. Одан кейін тағы да мынандай жаңағы студенттердің өзінің жеке қабілеттері болады. Мысалы, кейбіреулердің өлең шығаратын, кейбіреулердің ораторлық қабілеттері дейміз, кейбіреулер жаңағы мектепте жаңағы КТК дейміз ғой, көңілді тақпырлар клубтарына қатысқан, ән айтатын, болмаса жаңағы аспаптарда орындайтын, осындай жеке қабілет бойынша би жақтарынан бізде қоғамдық кәсіптер факультет деген факультет бар. Ол енді тікелей мынандай мамандар даярламайды, ал осындай студенттердің жеке шығармашылық қабілеттерін шыңдау бойынша осындай факультетте бірнеше осындай үйірме дейміз ба, осындай үйірмелер жаңағы ашылған. Бірінші жаңағы курсқа түскеннен бастап сол таныстыру жұмыстары жүргізіледі де студенттердің ішінде өздері сол қатысам деген студенттер іріктеліп алынады. Сөйтіп 4 жыл соның ішінде қатысып, кейін оларға жаңағы толық сол курсын бітіргендерге арнайы куәліктер беріледі. Одан бөлек жаңағы спорт секциялары, ол да жаңағы бізде студенттердің арасында жаңағы спортқа қабілетті, болмаса ауылды жерлерде мүмкіндігі болмаған соған қабілеті бар, бұяқ кеп енді бізде спорт залдар, жаңағы спорт кешендері жағынан жақсы жабдықталған, осы бойынша спорттық секциялар жұмыстар жасайды. Бұл да біздің студенттердің қосымша жаңағы салауатты өмір салтын ұстануы, одан бөлек жаңағы өзінің жеке спорттық қабілеттерінің шыңдауына үлкен мүмкіндіктер туғызады. Жақсы, енді Нұрбой мырза, тағы да бір сауал. Студенттерді даярлаудың негізгі жүйесіне, жоспарына, нәтижесіне тоқталып жатырмыз. Ендігі бір мәселе, мынау болашақ мамандарды дайындайтын университет, ал
алдағы мынау түлектер бітіргеннен кейін оларды жұмысқа орналастыру жағын қалай қамтамасыз етесіздер? Мынау жоғарғы мектеп пен жұмыс берушілермен арасында қандай байланыстар бар? Өте орынды сұрақ. Әрине, қазір мынау атамекен рейтингісі дейміз де, жалпы жоғарғы оқу орындарының арасында рейтингілер жүргізіліп отырылады. Бұл жердегі негізгі сол көрсеткіштердің бірі, сол көрсеткіштердің негізгі критерийлерінің бірі олардың түлектерін жұмысқа орналасуы. Және де олардың жалақыларының ауқымы, мен осылар негізгі көрсеткіштер болып табылады. Сондықтан бізде бұл мәселе университет тарапынан өзі жолға қойылған. Мысалы, әр бағыт бойынша бізде академиялық комитеттер құрылғанда, академиялық комитет деген сөз, ол жерде мысалы жаратылыстану ғылымдары бағытында бір академиялық комитет құрылған, оның төрағасы менмін мысалы. Сол бағыт бойынша басқа факультеттерде де жаратылыстану бағытында мысалы химия технологиялық инженерия жоғары мектебінің өзінде де екі мамандық осы жаратылыстану бағытына қарайды. Мысалы экология, ғылыми бағытта химия. Одан бөлек біздің жоғары мектептегі осы мамандықтар сол бір комитет құрғанбыз. Ол жерде мүшелері, мен төрағасы болсам декан, ал мүшелері жаңа кафедра меңгерушілері, одан кейін кафедраның белді мамандары, одан кейін магистранттар, студенттер, одан бөлек жаңағы жұмыс берушілер. Осы бағыттағы негізгі ірі компаниялардың жұмыс берушілер жаңағы комитетке тартылғанда олар айына бір рет осындай кездесулер өткізіп, өзіміздің мәжілісімізді өткізіп жаңағы жоспарлы түрде ол жерде оқу жоспарына қандай пәндерді ұсынасыздар, келешек мысалы заман әзі өте жылдан өзгеріп отыр, мысалы мамандарға деген талапта сондай өзгерістерге ұшырап отырады. Сол себептен бізде жаңағы жұмыс берушілердің ұсыныстары бойынша жаңа пәндер енгізіліп отырылады, немесе кейбір пәндердің мазмұнына өзгерістер енгізіліп отырылады. Сол себепті қарап отырсақ, солардың кейбір кәсіпорындарға мақсатты түрде мамандар даярлаймыз да сонда. Мысалы Қазатомпромға бізде ғылыми бағыттағы физика пәніне мамандығына олар жаңағы ядролық физиканың, атомдық физиканың кейбір тарауларын тереңдетіп оқыту осындай ұсыныстар берді. Сол сияқты мына ғылыми бағыттағы биологияға мынау бізде Сайрам Бөгем ұлттық паркі, мына жердегі дендропарктерді осылардан ұсыныстар түсіп отырады олардың да мамандарынан. Осындай кейбір пәндерді мысалы енгізу бойынша. Содан басқа мысалы кейбір сұраныстарға байланысты бізде мынандай мүмкіндік қарастырылғанда оқу бағдарламаларында минор, мажор дейміз, осындай мүмкіндік қазір енгізілген. 12 кредит көлемінде мысалы анау жаңа дендро саябақ дейміз, қаладағы мынау демалыс орындары ма? Демалыс орындарында ландшафтты дизайн дейміз, ол мысалы көгалдандыру және сол өсімдіктер арқылы дизайндау, да? Оны безендіру. Міне осы тарапта бізде биология менен жаңағы бізде дизайн мамандығы бар, осы жерде биолог мамандарымызды жаңағы минор бағдарламасы бойынша қосымша кредиттер енгізіп дизайн негіздерін оқытамыз да. Сол кезде мысалы енді әртүрлі қазір көріп жатсыздар, жасыл желектермен небір әдемі нелерді келтіріп жатыр. Міне осы келешекте осындай мамандар даярлау, ол да осындай жұмыс берушілердің сұранысынан туындап жатқан мәселелер. Жақсы. Енді соңғы сауалдарымыздың бірі болсын, Нұрлыбай аға. Қысқа нұсқа болса, осы бітіруші түлектерге қандай мамандық таңдауға сіз кеңес берер едіңіз? Өзіңіздің қорытынды сөзіңіз болса, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ. Рахмет. Жалпы мынау телекөрермендер, әрине биылғы жылы мектеп бітіруші түлектер бар, немесе сол балдары, қыздары мектеп бітіріп жатқандар әрине үлкен осындай үлкен толғаныста жүреді. Бірінші кезекте мемлекетіміз үлкен әзір биылғы қабылдау ережелерінде осындай бір жақсы өзгерістер жасап жатыр. Бітіруші түлектерге екі рет тапсыруға мүмкіндік беріп жатыр. Соның ішінде қай жоғары бал алған бойынша жаңағы конкурсқа қатысуына мүмкіндігі бар. Бұл үлкен осындай жақсы оң өзгерістердің бірі. Әрине одан кейін бәрін таза өткізу үшін компьютерлік
бірден онлайн қабылдап жатыр. Бұл да осы оң өзгерістердің бірі. Одан кейін мен енді айтар едім, мынау таңдау пәндерінің комбинациялары бар да ол жерде. Әр мамандық таңдау үшін таңдау пәндерінің комбинациясы бар. Бірінші кезекте мен енді айтам, мектеп бітіруші түлек жүрегі қалаған мамандыққа бару керек енді. Сол комбинацияны дұрыс таңдап, 1-2 жыл бұрын оны таңдап, сол мамандық бағытында жұмыс дайындық жүргізу керек, соған түсу бағытында. Ал енді дегенмен де, мысалы, соның ішінде, комбинациялардың ішінде математика, физика комбинациясын таңдағандарға бүкіл мемлекеттен әз 50 мыңнан астам, 54 мыңдай грант бөлініп жатыр ғой, 52 мың, 54 мың. Соның ішіндегі осы математика, физика комбинациясын таңдағандарға гранттардың ауқымы өте үлкен. Сондықтан осы пәндерді таңдаса, өрде жаңағы көп біздің жоғары мектептің, одан кейін мына техникалық жоғары мектептердегі мамандықтардың көптеп таңдауына мүмкіндігі бар. Сондықтан сәттілік тілейміз мектеп бітірушілерге. Жоғары бал жинасын, қалаған жүректерін қалауындағы мамандықтарына түсуге, және де соның ішінде әрине Әуезов университетіне түсуге шақырамыз. Жақсы. Енді арнайы уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Біздің көрермендеріміз, мектеп бітіруші түлектеріміз өзіне қажетті ақпараттарды алды деген ойдамыз. Үлкен алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, әрмен қарай бағдарламамызды әуелеткен әсеменмен жалғаймыз. Бізбен бірге болыңыздар.